Құрметті көрермендер, Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің 7-11 желтоқсан аралығында атқарған жұмысымен таныс болыңыздар. Агенттік халықаралық Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес күніне орай онлайн форматта 6-шы дәстүрлі конференция ұйымдастырды. Конференция Қытай, Моңғолия, Сербия, Өзбекстанның Сыбайлас жемқорлыққа қарсы ведомстволарының басшылығы, Еуропа кеңесінің экономикалық ынтымақтастық даму ұйымы, Біріккен ұлттар ұйымы даму бағдарламасының сарапшылары қатысып, Германия, Ұлыбритания, Корея, Сербияның және тағы басқа елдердің жемқорлықтың алдын алу және оған қарсы күрес саласындағы озық тәжірибелері талқыланды. Іс-шара қорытындысы бойынша шетелдік серіктестермен және үкіметтік емес ұйымдармен одан әрі ынтымақтастық туралы келісімге қол жеткізіліп, елдің жемқорлыққа қарсы саясатын одан әрі дамытудың бағыттары айқындалды. Осы аптада халықаралық ынтымақтастықты дамыту және әлемдік озық тәжірибемен алмасу мақсатында Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет басшысы шетелдік жемқорлыққа қарсы органдардың халықаралық ұйымдар мен дипломатиялық корпус өкілдерімен кездесті. Атап айтқанда Италия, Америка Құрама Штаттары мен Франция, Сербия, Қытай және тағы басқа елдердегі әріптестермен кездесіп, Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылдағы соңғы өзгерістерді талқылады. Агенттік төрағасы халықаралық Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес күні аясында Қытай Халық Республикасының мемлекеттік қадағалау комиссиясы ұйымдастырған онлайн конференцияға қатысты. Шарада сөз сөйлеген Алик Шпекбаев Қытаймен бірлескен меморандум аясындағы сәтті ынтымақтастықты атап өтіп, шетелдік әріптестерін заңнамалық бастамалар мен пандемия жағдайында қабылданған шаралармен таныстырды. Агенттік алаңында ведомство басшысы Алик Шпекбаев пен Әділдік жолы республикалық қоғамдық бірлестігі кеңесінің төрағасы Исламбек Салжанов ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Ынтымақтастық Сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясатты іске асыру, парасаттылық идеологиясын ілгерілету, жемқорлық құқық бұзушылықтар жасауға ықпал еткен себептер мен жағдайларды жоюға бағытталған іс-қимылдарды әзірлеу және іске асыруға негізделетін болады. Халық үніне құлақ асатын мемлекет қағидатына сәйкес агенттік төрағасы Шығыс Қазақстан облысының тұрғынын онлайн режимде қабылдап, оның шағымы бойынша тиісті тапсырмалар берді. Агенттік алаңында халықаралық жемқорлыққа қарсы күрес күніне орай республикалық адалдық алаңы жобалық кеңсесінің жетекшісі Сыбайлас жемқорлыққа қарсы бірінші медиа орталықтың төрағасы Төлеген Байғұловтың ұйымдастыруымен Адал тұлға 2020 сыйлығының марапаттау рәсімі өтті. Орталық мемлекеттік органдардың басшылары мен танымал қоғам белсенділері, бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері қатысқан шарада бірнеше номинация бойынша жүлделер табысталды. Ел жанашыры номинациясы ерекше еңбек мен әлеуметтік маңызды бастамалар үшін ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаевқа берілді. Агенттік төрағасының орынбасары Нұрлан Шабдар мен бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі басшылығы қатысуымен кездесу өтті. Онда жемқорлықтың алдын алу және бәсекелестікті қорғау және монополистік қызметті шектеу саласындағы парасаттылық қағидаттарын ілгерілету мәселелері талқыланды. Кездесу соңында бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі адалдық алаңы жобалық кеңсесінің жарғысына қол қойылды. Халықаралық Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес күніне орай өңір әкімдерінің қатысуымен бірқатар шаралар өтті. Атап айтқанда Нұр Сұлтан қаласының әкімі Алтай Көлгінов агенттіктің Антикор Лайф жобасына қатысып, мемлекеттік органдардың ашықтығы мен қызметтерді цифрландыру туралы баяндаса, Шымкентте қала әкімі Мұрат Әйтеновтың қатысуымен қоғамды жемқорлыққа қарсы мәдениет қалыптастыру атты форум ұйымдастырылып, бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері мен қоғам белсенділері марапатталды. Ақмолада өңір әкімі Ермек Маржықпаевтың төрағалығымен Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жұмыстарының негізгі бағыттары мен мемлекеттік аппараттың ашықтығын қамтамасыз ету бойынша дөңгелек үстел өтті. Павлодар облысының әкімі Әбілқайыр Ысқақов Антикор Лайф жобасына қатысып, өңірдегі Сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылықтарының алдын алу шаралары туралы баяндады. Түркістан қаласында облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев тұрғындардың түйткілді мәселелерін тыңдап, тегін құқықтық көмек беретін парасаттылық орталығының ашылуына қатысты. Ақтөбе облысында өңір әкімі Оңдасын Оразалиннің қатысуымен Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылға және парасаттылық мәдениетін қалыптастыруға үлес қосқан облыстың белсенді азаматтарын салтанатты марапаттау рәсімі өтті. Аумақтық департаменттердің ұйымдастыруымен Жамбыл, Павлодар, Түркістан облыстарында арнайы форумдар өтіп, Алматы, Қызылорда облыстарында парасатты отбасы байқауының жүлдегерлері анықталды. Батыс, солтүстік және Шығыс Қазақстан облыстарында белсенді қоғам өкілдері марапатталды. Қарағанды облысында тәртіп сақшыларымен бірлесіп қоғамдық бақылау мен ашықтықты арттыру жемқорлықтың жолын кесуге арналған рейд басталды. Ол бір ай жалғасатын болады. Агенттік алаңында Антикор Лайф жобасының аясында қолданбалы экономиканы зерттеу орталығының директоры Жәнібек Айғазиннің, республикалық адалдық алаңы жобалық кеңсесінің жетекшісі Төлеген Байғұловтың, агенттіктің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаментінің басшысы Рустам Ақмарзаев пен Қарағанды облысы бойынша департаментінің басшысы Денис Шакеновтың қатысуымен тікелей эфирде онлайн сұхбаттар өтті. Жалпы барлық департаменттерде 245 сыртқы сарапшы, спикер мен түрлі сала өкілдерінің қатысуымен 260 тікелей эфир өтті. Сондай-ақ Антикор Лайф жобасының аясында ішкі мемлекеттік аудит органдары қызметіндегі жемқорлық тәуекелдеріне сыртқы талдаудың қорытындылары мен жемқорлыққа қарсы заңнаманы жетілдіру, квазимемлекеттік секторда жемқорлыққа қарсы іс-қимыл мәселелерін құқықтық реттеу туралы агенттіктің жауапты қызметкерлері мен Қаржы министрлігінің мемлекеттік аудит комитетінің төрағасының қатысуымен онлайн брифингтер өтті. Агенттіктің тегін құқықтық көмек беретін адал көмек жобасының аясында аумақтық антикор орталықтарында 126 тікелей эфир өткізіліп, 210 мыңға жуық адам қамтылды. 9 кездесу ұйымдастырылып, 12 түсіндіру видеоролик жарияланды. Жоба жетекшісі адвокат Айман Омарова әйелдерге тұрмыстық зорлық-зомбылық көрсету мәселелері бойынша құқықтық кеңестер берді. Сондай-ақ халықаралық жемқорлыққа қарсы күрес
Тәуелсіз күніне орай өткен Адал тұлға 2020 сыйлығының аясында Адал көмек жобасы жылдың ең үздік жобасы атанды. Агенттіктің бастамасымен еліміздің барлық өңірінде мемлекеттік мекемелердің ашықтығы мен қолжетімділігін қамтамасыз етіп азаматтарға жылдам әрі сапалы қызмет көрсетуге арналған сервистік әкімдіктер қарқынды ашылуда. Осы аптада Алматы облысының Панфилов және Талғар аудандарында сервистік әкімдіктер ашылып, аталған облыс сервистік қызмет көрсетуге толық көшкен өңір қатарына кірді. Ақмола облысының қылмыстық атқару жүйесі департаменті пробация және арнайы есепке алу мәселелері бойынша азаматтарға кеңес беретін фронт-офистің ашылу салтанаты өтті. Құрметті көрермендер, сіздер агенттіктің және оның аумақтық департаменттерінің 7-11 желтоқсан аралығында атқарған жұмысымен таныс болдыңыздар. Арнайы жаңалықтар топтамасы экранда көрсетілген агенттіктің ресми сайтында және әлеуметтік желілерінде жарияланатын болады. Назарларыңызға рахмет, жағымды жаңалықтармен жүздесейік.